Алматы қаласының ластануы қала тұрғындарын толғандыратын басты мәселелердің бірі. Былтыр шаһар әкімінің бастамасымен «Жасыл Алматы» жобасы қолға алынып, 139 мың түп ағаш отырғызылды. Алдағы уақытта ірі магистралдар мен саябақтар, санитарлық аумақтарда үлкен Алматы өзені маңайына түрлі жасыл желектер жайқалатын болады. 2020 жылы 330 мың түп тал егіледі деп жоспарлануда. Бұл көрсеткіш 3 жылдың ішінде 1 миллион түп ағашқа жетуі тиіс.